бақытты ханзада. Ертеде бір қаланың үлкен алаңында, биік тұғырда бақытты ханзаданың мүсіні тұрушы еді. Оның барлық денесі алтыннан жалатылған. Көздері сапфирден, ал қолындағы қылышының сапысында үлкен лағыл жарқырап тұратын. Қала тұрғындарының бәрі оған қызыға қарайтын. Бір күні солтүстік Еуропадан алыс Мысырға аттанып бара жатқан бір қарлығаш күні бойы талмай ұшып түнде бір қалаға тоқтайды. Қала ішінен бір түнгі паналайтын жер іздейді. Ақыры биікте тұрған алып мүсінді көреді. Мүсіннің аяғына қарай қонып ұйықтауға қамданып жатады. Бір кезде үстіне ауыр тамшы құлайды. Сонда қарлығаш таңданып: «Қызық, аспанда жұлдыз жайнап тұр. Қалың бұлтта көрінбейді. Қайдан келген жаңбыр екен?» Сол уақытта тағы бір тамшы құлайды. «Осы мүсіндерден не пайда екен? Тіпті аспаннан жауған жалыннан да қорғана алмаса, одан да өзімі түбісі жабық бір баспана іздейін», дейді. Қарлығаш қанатын қақпай жатып, тағы бір тамшы кеп құлайды. Солай қарлығаш төбеге қарайды. Қызық, ол не көрді десеңші? Бақытты ханзаданың көзі жасқа толы еді. Көз жасы алтын бетінен сырғи бастаған. Оның ай жарығына шағылысқан бұл жүзі ерекше әдемі көрініс болатын. Оған қарлыға шаяушылықпен қарап: «Сен кімсің?» «Мен бақытты ханзадамын», деп мүсін оған тіл қатады. «Бірақ сен неге жылайсың? Сен менің үстіме жасыңды төктің ғой». «Е, мен тірі болған кезімде менің тірі жаным болды. Мен сонда көз жасы дегеннің не екенін де білмеппін», деп мүсін жауап берді. «Мен Сан-Суси атты сарайда өмір сүрдім. Мен онда күні бойы достарыммен сауық сайран құрып, көңіл көтеріп, ал кешкісін үлкен залда асыр сала билейтінмін. Менің сарайымның бағының қабырғасы үлкен дуалмен қоршылған болатын. Ал мен оның сыртында не болып жатқанын бірде бір рет сұрамаппын. Менің айналам өте тамаша еді. Бақытты ханзада деп жақындарының бәрі мені ұлықтайтын. Шынында мен бақытты едім. Солай өмір сүрдім. Артынша солай дүниеден өттім. Міне, мен енді тірі жан емеспін. Мені осы жерге қойды. Жоғарыға, өте биікке. Енді мен бар қаланың тіршілігін және барлық кедейлерін көре алам. Менің жүрегім қалайдан жасалса да көз жасымды тия алар емеспін». Сен онда таза алтыннан құйылғансың ғой», деп қарлығаш ішінен ойлайды. Анау алыста бір тар көшенің бойында бір кедейдің үйін көріп тұрым. Оның терезесі ашық тұр. Ал оның ішінде бір жүдеу жүзді әйел үстел басында көлік тігіп отыр. Қасында төсекті баласы ауырып жатыр. Ол анасынан апельсин сұрағанымен анасында өзен суынан басқа ештеңе жоқ. Балақай болса
жылап жатыр. Қарлығаш, қарлығаш, кішкентай қарлығаш, сен менің қылышымның сабындағы лағылды оған апарып бересің бе? Менің Мысырға кетуім керек. Менің құрбыларым мені күтпейді. Біраздан соң олар басқа елге аттанады. Қарлығаш, қарлығаш, кішкентай қарлығаш, өтінем, бір түнге қалып, менің айтқанымды орындаш. Бала қатты шөлдеп жатыр. Ал анасына сондай обал. Жо-жоқ, мен сенің айтқаныңды орындай алмайым. Жалпы, мен ұл балаларды ұнатпаймын. Есімде, былтырғы жылы өзен жағасында тұрғанымды, олар мені таспен ататын, деп қарлығаш қырсықтанды. Сол кезде бақытты ханзаданың жүзі солғын еді. Қарлығаш оны аяп былай деді. Мұнда өте суық. Бірақ жарайды, ештең емес. Мен бүгін осында қалып сенің айтқаныңды орындайым. Расымен бе? Саған алғысым шексіз, кішкентай қарлығаш, деп бақытты ханзада тіл қатты. Солай қарлығаш әлгі баланың үйіне аттанды. Үйдің терезесінен кіріп, үстелдің үстіне лағыл тасты тастап кетеді. Қарлығаш бақытты ханзадаға қайта оралып, оған: "Қызық, айнала қанша суық болса да, мен ешқандай суықты сезбеймін", деп өз әңгімесін аяқтады. Ханзада оған: "Себебі сен жақсылық жасадың", деп оған бақытты ханзада түсіндірді. Қарлығаш соны ойлап жатып ұйқыға кетті. Ертеңінде қарлығаш өзенге шомылуға барады. Сонда көпірден өтіп бара жатқан бір орнитолог профессор қыс ортасында жүрген қарлығашты көріп, таң қалып, "Қарлығаш қыс ортасында" деп газетке мақала жариялайды. Түн бата қарлығаш бақытты ханзадаға оралады. "Сенің маған Мысырда беретін тапсырмаң жоқ па? Мен қазір біраз минуттан соң шам. Мені құрбыларым күтіп тұр. Қазір Ніл өзенінің ар жағына барамыз", дейді. "Қарлығаш, кішкентай қарлығаш, менің саған тағы бір өтінішім бар. Тек бірақ түнге қалшы. Мені құрбыларым Мысырға баруға күтіп тұр ғой". "Қарлығаш, ай қарлығаш, кішкентай қарлығаш, мен алыстағы қала сыртынан мансарда отырған жас адамды көріп тұрым. Ол театр директорына пьеса жазып, соны аяқтауға тырысып жатыр. Бірақ ендігі ол әбден қалжыраған. Ол аш, оған жейтін зат керек". "Жарайды, тағы бір күнгі сенмен қалам. Бірақ сенің басқа жерде лағыл тасың бар ма?" "Өкінішке қарай, менің басқа лағыл тасым жоқ. Ендігі менде қалғаны сапфир көздерім. Олар өте бағалы. Мың жыл бұрын Үндістаннан әкелінген екен". "Жарайды, сен осыны оған апар. Ол мұны зергерге сатып, өзіне азық сатып алсын. Сосын пьесасын аяқтасын", дейді. Қарлығаш тағы қаланың шатырларының үстінен өтіп, алыстағы жас жігітке барады. Ол кезде жігіт қолына бетін басып отырып, қарлығаштың келгенін де сезбейді. Көзін ашса, алдында асыл тас. "О, тым болмаса біреу мені бағалайды екен ғой. Енді мен өз пьесамды аяқтай алам", деп жас жігіт
қатты қуанып, жүзінен бақыт көрінеді. Ертеңінде қарлығаш айлаққа барды. Ол алыстан келетін кемелерді көргісі келді. Кемеден үлкен-үлкен жәшіктерді түсіріп жатты. Қарлығаш оларға: «Мен Мысырға ашам!» деп хабарлады. Бірақ оған ешкім назар аударған жоқ. Кешке таман күн батып ай шыққанда қарлығаш қайтадан бақытты ханзадаға барды. «Мен сенімен қоштасқалы келдім, қарлығаш, кішкентай қарлығаш. Бүгін менімен таңға дейін қалмайсың ба?» «Енді қыс басталды. Жақында мұнда қатты аяз, үскірік жүреді. Ал Мысырда қазір күн жайнап тұр. Мен сені ешқашан ұмытпайым. Келерімде саған Мысырдан екі асыл тас әкеп берем.» «Анау орталық алаңның төмен жағында кішкене қыз сырыңке сатып тұрады. Қыз болса сырыңкені құлатып алды. Енді олар жарамсыз. Егер ол үйіне ақшасыз оралса, әкесі оны өлтіреді.» «Оның қазір ақшасы да, аяқ киімі де жоқ. Менің екінші көзімдегі сафирді алып оған апар. Сонда оны әкесі ұрмайтын болады.» «Жарайды, мен сенімен бүгін қалалам. Бірақ сенің көзіңді қалай жұлып алам? Сен онда мүлде соқыр болып қаласың ғой.» «Өтінем, тілегімді орындашы, кішкентай қарлығаш.» Қарлығаш бақытты ханзаданың екінші көзіндегі тасты алып қыздың қолына берді. Кішкентай қыз: «Қандай әдемі әйнек!» деп қуанып үйіне қарай жүгірді. Қарлығаш ханзадаға оралды. «Сен енді ештеңен көре алмайсың ғой. Мен сенімен мәңгі бірге болам.» «Жоқ, менің сүйікті қарлығашым, сен Мысырға кетуің керек.» «Мен сенімен мәңгі бірге болам.» деп қарлығаш ханзаданың аяғында ұйқыға кетті. Ертесінде таңертеңнің күні бойы қарлығаш ханзаданың иығында отырып, оған бұрын Мысырда бар көргенін айтады. Әңгіме барысында Ніл өзені жайлы, Сфинкс туралы, шөлді жерде өмір сүретін халық жайлы, баяу қозғалысты түйелермен талай жол жүріп сауда жасайтын саудагерлер жайлы, ұлы жасыл жылан жайлы, ұйықтайтын пальма ағашы туралы айтады. «Сүйікті қарлығашым, сенің әңгімелерің маған өте қызық. Енді сен менің қаламда тағы шарлап шығып, маған бар көргеніңді айтып келші.» Қарлығаш қаланы аралауға кетті. Төбеден төменге қараған ол не түрлі жағдайларды көреді. Бай адамдар қалай шат-шадыман қуанып жатқанын, ал кедейлер олардың босағасында отырғандарын көреді. Сонымен қатар қар көшеде беті мен аузы суықтан боздарған балаларды көреді. Көпірдің астында бірін-бірі құшақтап, бірін-бірі жылтуға тырысып жатқан балаларды көреді. Олар: «Біздің тамақ ішкіміз келеді» деген дауыстарын естейді. Қарлығаш ханзадаға қайтып оралады, көргеннің бәрін баяндайды. Сонда бақытты ханзада: «Менің барлық жерім алтын ғой. Сен соны шешіп барлық кедейлерге тарат. Адамдар бақыт алтында деп ойлайды ғой.» Солай қарлығаш ханзаданың денесіндегі барлық алтынды кедей адамдарға таратып берді.
ханзаданың денесі сұршыл тартып, өңсіз болып қалды. Ал адамдар қуанып, балалардың бетіне өңгіріп, қызарып, барлығы мәз мейрам болды. Олар, енді бізде нан бар, деп айғайласты. Қақаған қыс келді. Қарлығаш ханзадасын тастап кетуге қимады. Ол оны жылыту үшін бар қанатын ханзадаға шаятын. Бірақ аяғында қарлығаш өлетін уақытын сезді. Қош бол, сүйікті ханзадам, сен маған қолыңнан сүйуге рұқсат бересің бе? Мен сенің ақыры Мысырға ұшатыныңа қуаныштымын. Сен осында ұзақ тұрақтадың. Жоқ, сен менің қолымды емес, бетімнен сүйуің керек. Өйткені мен сені сүйем. Жоқ, мен Мысырға ұшпайым. Мен мәңгілік сапарға кетем. Деп қарлығаш ханзадасын сүйді де, оның аяғына құлады. Сол уақытта мүсінің денесінде бірдеңе сынғандай болды. Бұл оның қалайы, жүрегіне түскен сызат болу керек. Ертеңінде қалашында қыдырып жүрген қаланың мэрі мүсінді көріп шошып кетті. Қасындағы кеңесшілермен ақылдасып, ақыры бұл мүсінді керегі жоқ деп танып, оны үртіп жіберді. Мүсіннің сыртқы денесі жанғанымен, ішіндегі қалайы жүрегін от жандыра алмапты. Бір күні аспан иесі өз көмекшісін сол қаладан ең құнды затты алып келуді бұйырыпты. Сонда көмекшісі қаладан өлген құс пен қалайы жүректі алып келеді. Аспан иесі, сен дұрыс таңдау жасадың. Енді бұл құс менің жұмақ бағымда мәңгі ән салатын болады. Ал бақытты ханзада болса, енді мәңгі бақытты болады, депті.